Қасым Жомарт Тоқаев индустриялық инновациялық даму жөнінде Қарағандыда кеңес өткізген болатын. Сонда айтқандарынан бірнеше мәлімет келтіргім келеді. Президенттің бағалауы бойынша экономика құрылымында түбегейлі өзгеріс байқалмайды. 10 жылдан астам уақыт бойы жалпы ішкі өнімдегі өңдеу өнеркәсібінің үлесі 11%-тің айналасында. 2015-2018 жылдар аралығында еңбек өнімділігінің өсімі жоспарланған 12%-тің орнына 4%-ке ғана жеткен. Соңғы 3 жыл ішінде экспорттың жалпы құрылымында өңдеу секторының үлесі 34%-тен 8%-ке, яғни 2016-18 жылдары 26%-ке дейін төмендеген. Қазақстан өңдеу өнеркәсібі 180-ге жоқ тауар түрлерін экспорттайды. Бұл көрсеткіш Ресейде 358, Беларусьта 690, Қытайда 1400. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы елдері бойынша орташа көрсеткіш 1950. Отандық өндірушілерді қолдауға бөлінген 600 миллиард теңге бюрократиялық проблемаларға байланысты тиісті адресатынан жетпеген. Маған баяндалғандай, 16 тамыздағы жағдай бойынша жалпы құны 62,3 миллиард теңгені құрайтын 148 жобаға мақұлданған деген президент. Тоқаев мемлекет реттейтін сатып алуларды сынға алған. Оның жыл сайынғы көлемі 10 триллион теңгеден асады. Ал Қазақстанның үлесі 34%-ті құрап отыр. Бұл дұрыс емес. Біз оның үлесін әлде қайда арттыра аламыз деген ол. Бұл комментарийді қажет етпейтін деректер, сандары соншалықты түсінікті мәлімет.